Konaklar, bugün ahmamamның, babamның, mamamның қуанышын бөлісуге келгендер, соңына дейін қалған қонақтарға көптен көп рахмет басын деп. Не айтайын, сіздерде үйлеріңізде осындай қуанышты көп болсын. Жүрегім деген мына жерде жарылып кететіндей болып тұр, енді білмеймін нендей айтатынымды. Ініме, келініме, самое главное, бір-біріңізді түсініп, сүйіспеншіліктерің, бір-біріңе сыйластықтарың, өмірдің соңына дейін жалғасуын тілеймін. Соңына дейін бірақ. Сол бақытты болыңдар, бірлі болыңдар, соған тілектеспін. Әкем мен шешемнің тұқымы жалғасуына, солардың соңын жалғауға сендер үлкен үлес қосасыңдар. Соған үлкен тілектеспін. Осындай ай көркемдей келінді бізге қолымызға ұсынып отырған құдашалар, қош келдіңіздер. Сендерге үлкен рахмет. Осындай инабатты, ибалы, көркем мінезді келінді табыс еткендеріңізге үлкен рахмет. Сіздердің де ауылдарыңыздарды осындай болып, аралас, құралас болып, құдаша болып, біріңізге родной құдаша болатындай өстіп, келін түсіріп, құда күтіп, күй бала күтіп, қуаныштарыңыз көп болсын. Жүрек жарды, ақ тілегім өте көп, қонақтар көп келген. Аттарыңыз айтылмаса, реніш болмасын, көп алғыс айтам. Осындай тойлар сізді үйлеріңізде бола берсін. Мен бәріңізге бақыт тілеймін, жақсылық тілеймін. Үлкен рахмет. Көп рахмет. Келінім бір кем дүние болмасын, құлағыңа құда түсіп сырға тағылмасын деп айтпасын деп сізге біздің отбасымыздың атынан алтын багет комплект саған спешл қою. Болсын қой қыздар.